Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, Жетісу арнасының тікелей эфирінде 7-ші студия хабары. Студиямыздың бүгінгі қонағы Алматы облыстық білім басқармасының басшысы Базарқұлова Ләззат Тілеубайқызы. Қош келдіңіз. Қымбатты көрермендер, біздің хабарымыз тікелей эфирде өтіп отырғандықтан 22-43-65 байланыс телефонына хабарласып, қонағымызға сауалдарыңызды қоюларыңызға болады. Сұхбат барысында біз сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге тырысамыз. Сонымен сұхбатымызды бастасақ, бүгін 2014-2015 жылғы оқу жылы аяқталып, мектептердің бәрінде соңғы қоңырау соғылып жатыр. Жалпы осы өткен оқу жылы біздің Алматы облысы үшін қаншалықты табысты болды? Енді біз бүгін соңғы қоңырау соғылып жатыр. 14303 бала мектепті бітіріп жатыр бүгінгі күні. Ендігі мына оқу жылы өткен оқу жылы жаман болған жоқ. Біріншіден біздің осы дарынды балаларымыз, 260-тай дарынды балаларымыз түрлі олимпиадаларға қатысып, оның 160-ы жүлделі орынға ие болды. Ол да үлкен көрсеткіш, және де біздің мына олимпиадалық команда осы республикада үздік олимпиадалық команда атанып, екінші орынды жүлделі алды. Оның үстінде мына жас ұстаздарға өткізілген осы республикада өткізген үздік ұстаз байқауында біздің жас ұстазымыз бас жүлдені ұтып алды. Одан кейін осы республикалық әдістемелік кабинеттердің арасында өткен байқауда біздің облыстық әдістемелік кабинет бірінші орынды ұтып алды. Және де мына осы кітапханалар арасында өткен жүлдеде біздің кітапханашылар екінші орынды жеңіп алды, және басқа да түрлі-түрлі осы байқауларға қатысып жүлделі орындарға ие болды. Негізі жыл жаман болған жоқ. Әлі де оқу жылы аяқталды деп арқаны кеңге салуға болмайды. Алдымызда ұлттық бірыңғай тестілеу тұр. Жалпы ұлттық бірыңғай тестілеуге қазіргі түлектердің дайындығы туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Енді алдымызда ең үлкен сынақ тұр. Бұл біздің осы бір жылғы емес, баланың 11 жылғы еңбегін, білімін, нәтижесі, баланың білімінің нәтижесі, ұстаздардың жұмысының нәтижесі. Сондықтан енді өте үлкен бұл сайыс, сын бізге. Сондықтан жыл бойы ол түрлі тесттер дайындық өтті. Бүгінгі күнге 15 осы тестілеу пунктінде балаларымыз тест тапсырады. Бүгінгі күнге негізі неге енді ОБТ тапсырамыз деген балалардың бәрінің арыздары алынып, базаға кіріп, бәрі дайын отыр. Жыл бойы біз өзіміздің тарапымыздан, мына облыстық білім басқармасы тарапынан 4 рет сынақтан өткіздік балаларды. Және алтын белгі иегерлерімен 360-тай бала бүгінгі күнге алтын белгіге үміткер болып отыр. Сол алтын белгіге үміткер балалармен бөлек жұмыс жасалынды. Енді нәтижесі болады деп ойлаймын. Бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен, сауал тыңдап алсақ. Қайырлы кеш, сұрағыңызды қоя беріңіз. Кеш жарық. Иә. Yeah. Қайырлы кеш, сұрағыңызды қоя беріңіз. Иә, yeah, ассалаумағалейкум. Саламатсыз ба? Сіздерге мына тест туралы бір сұрақ қояйын деп едім. Мына тестте бар 11-ші класстағы оқыған мұғалімдердің тестіне қарай байланысты дейді. Сонда ол байланыс бағана мұғалімдердің балаларына 4 қояды, 5 қояды. Сонда кейін мына тестке барғанда балалар обалды болып қалмай ма, осыған бір жауап берейін, сұрайын деп едім сіздерден. Біз сұрақты кішкене түсінбедік, нақтылап жіберсеңіз. Теледидардың даусын басып, сұрағыңызды қайтадан нақтылап айтыңызшы. Мына балалар бағанағы бұрынғы тест бар ғой, 11-ші класстағы бағана неменеге баға қойған балалардың. Содарды бағана мұғалімнің балаларына 4-5 қояды. Сол кейін мына теске, ұлттық теске барғанда балалар обалды болып қалмай ма, соған бір сұрақ қояйықшы деп едік. Жақсы, жалпы оқушылардың ішінде балаларды алалап баға қою бар ма? Оның бәрібір нәтижесінде көрсетіледі ғой ол, шындап келгенде. Енді алалап баға қою деген
жоқ. Өйткені ол бала ертең бәрібір ұбытқа барғанда ол жерде мұғалім қасында тұрмайды. Ол жерде мынау мынаның баласы, мынау мынаның баласы деген болмайды. Сондықтан бәріне бірдей сұрақ кітапшасы беріледі. Ол жерде ешқандай не жоқ. Сондықтан енді ол көтермелеу баға қою, менің түсінігім бойынша мынау мұғалімнің баласы деген. Енді мұғалім де өз баласына немес шығар, қарсы емес шығар. Сондықтан ол бүгінгі күні ол мұғалім баласы алдында отырғанмен ертең мысалы жоғары оқу орнына барады, жаңағы ОБТ-ға барады, ол қасында жүрген жоқ. Сондықтан енді ондай болмауға тиіс. Жалпы мұғалімнің балалары жақсы оқиды менің білуімше. Енді ол да негізі мектепте де мұғалім қасында үйде де мұғалімнің балалары жаман оқымайды негізі. Ұлттық бірыңғай тестілеуге байланысты былтырғы жылғы облыстың көрсеткіші төмен болды. Биылғы жылы қай межеден көрінеміз? Енді әрине оны аттамай қиындау айту, мынандай межеде. Енді дайындық бар, былтырғыдан кішкене жоғары көтерілген негізі ортақ бал. Енді уақыт көрсетеді. Жақсы. Биылғы жылдың бір ерекшелігі бізде мына 12 жылдық эксперимент деген болған екі мектепте. Сол 47 баламыз биыл 12 жыл оқып бітіріп жатыр, 12 жылдық бағдарламамен. Олар да ОБТ-ға тапсыра ма? Тапсырады. Бірінші рет сол 47 баламыз 12 жылдықпен биыл бірінші рет тапсырып жатыр, тапсырады. Енді оларға біледі, бөлек сұрақ кітапшалары дайындалып жатыр, олардың кішкене бағдарламасы бөлек керек. Жалпы Алматы облысындағы мектептердің материалдық техникалық жағдайы өздерінің қазіргі ахуалы ішіндегі жаңағы үш ауысымды болмаса апатты жағдайдағы мектептердің саны туралы айтып берсеңіз. Енді бүгінгі күнге несі шешілмеген бірақ апаттық мектеп бар. Бұл Райымбек ауданында Сарыжаз мектебі шешілмегенде оның да мына проекті дайындалып қазір республикалық неге ұсынылып бюджеттен, республикалық бюджеттен ұсынылып беріп отыр. Ол келесі жылы бастайды, салыны басталады, 16 жылғы оқу жылында бұл беріледі. Ал үш ауысымды мектептерге келсек, бұның да мәселелері шешіліп жатыр. 17 жылы негізі бұл үш ауысымды мектептер жойылады деген жоспар бар. Бұған енді жұмыс жасалып жатыр. Биылдың өзінде 19 мектеп іске, біздің облысымызда 19 мектеп іске қосылады. Жаңадан. Үш ауысымды мектептерде 51 мектеп жаңа салынады. 17 жылға дегенге қадамдық жоспар құрылған. Республикалық бюджеттен, жергілікті бюджеттен негізі 17 жылы бәрі салынып бітіледі. Мына апатты деп танылмаса да тозуға әбден жеткен мектептер бар көрінеді. Жақында ғана осы ақпарат құралдарының бірінен төбесі түсіп кеткен мектептің ғимарат туралы оқып қалған екен. Лепсі ауылы бойынша. Енді тозығы жеткен болғанда, әрине, мысалы, бір білесіздер, осы Совет өкіметімен өзіміздің мемлекетке көшкен кездерде бірнеше жыл мектеп салынбай қалды. Мектеп салынбай қалды, күрделі жөндеуден өтпей қалды. Сондықтан ол бір кәдімгі 6-7 жылдың көлемінде бұл мәселеге көңіл бөлінген жоқ. Сондықтан әрине ол күнделікті мысалы 1000 бала кіріп 1000 бала шығып жатқан мектеп әрине тозады. Бірақ биылдың өзінде осы мектептің күрделі жөндеуіне 5 миллиардтан астам ақша бөлінді жергілікті бюджеттен. Бүгінгі күні барлық мысалы нелердің бәрі процедураларының бәрі өтіп жатыр. Енді бірталай мектеп биыл жөнделеді, келесі жылы мысалы проектілік нелерге құжаттарын дайындауға ақша бөлініп жатыр. Енді бұл мәселе осы жақын арада шешіледі деп ойлаймын. Ал жаңағы Лепсінің мектебіне келсек, ол Сарқанды ауданындағы Лепсі мектебі, ол негізі жоспар бойынша биылғы күрделі жөндеуге тұрған мектеп болатын. Оған 1990 айында, былтырғы 14 жылдың аяғында, 1990 айында 4 миллион 800 мың теңге проектілік сметалық құжаттарын дайындауға бөлінген болатын. Бірақ өкінішке орай, немен тендерінің ұтып алғанда, бір Ақтөбенің компаниясы мәдігері ұтып алып, кішкене проектілік сметалық документін созып жіберді. Ол кәдімгі сотқа беріліп, сот арқылы оның мәселенің бәрі, процедураларының бәрі өткен. Сондықтан кішкене кешігіп берілді де,
это нет, бүгінгі күнге ол жерге 190 миллион ақша бөлінді мәслихаттан. Бұл негізі күрделі жөндеуге жоспарда тұрған мектеп болатын. Ал енді төбесі түсіп қалды деген мәселе емес, ол оның төбесі түсіп қалған жоқ. 9-да 6 квадрат жа төбесінен не сылағы түскен, арматурасы түскен, оланы спортзалдың бүтті несі түбесі түсіп қалды деген емес. Ол 86 жылы, 84 жылы салынған мектеп, негізі күрделі жөндеуде жоспарда тұрған мектеп. Осы күрделі жөндеуге берілетін уақыт, мәселен, жаздың үш айы жеткілікті уақыт па? Тағы да осы бұқаралық ақпарат құралдарының бірінде, Ақсу ауданының орталығындағы мектептердің бірінде сабақ бітпей жатып, күрделі жөндеу жұмыстары басталды деген ақпарат болған еді. Енді ол Жансүгіров кентіндегі Сихымов атындағы орта мектеп, бұл жерде ол үлкен мектеп негізі. Қазір бала аз ол жерде. Бұның бір блогы, бір жағы осы кейінгі 6-7 жылда қолданылмаған. Сол жерде бастап кеткен, өйткені ол жерде сейсмоусиление үлкен жұмыстың несі, ауқымы өте үлкен. Негізі біз заң бойынша 25-ші тамызда күрделі жөндеудің бәрі біту керек, ол жерге мұғалімдер кіру керек, 25-ші тамызда 1-ші 42-тен сабақ басталу керек. Сондықтан енді мына жаңағы үлкен ауқымды жерлерде кішкене қиыншылық болып жатады, бірақ негізі мектептің күрделі жөндеуі міндетті түрде 25-ші тамызда біту керек. 1-ші 42-тік бала мектепке кіру керек. Біз көрерменге кезек берсек, сауалыңызды қойыңыз, сіз тікелей эфирде, сізге шарық. Сәлеметсіз бе? Мен сұрақ қояйын деп едім, мынандай жағдайлар болады да, көбінесе андай 11-ші сынып оқитын балалардың көбісі 15-ші группа, например, алады да, класта қанша бала болса, солардың барлығы нетеді. ОБТ-ға, тестіға бару керек па, или директордың жаңағы пробный тестілерден алған бағасына қарай балалар. Түсіндім сұрағыңызды. Бұл енді ұбыты деген мәселе, бұл міндетті мәселе емес. Сондықтан да баланың арызы бойынша жаңағы базаға кіреді. 1-ші сәуір неден? Марттан. Марттан. Наурыздан бастап не қабылданады, арыз қабылданады баладан. Одан кейін 24-ші сәуір күні база жабылады, 25-ші күні ашылады, сол неге дейін арыз қабылданады. Міндетті түрде ОБТ-ға бару міндет емес әр балаға. ОБТ-ға барады, жоғарғы оқуға міндетті түрде биыл түсем деген бала барады. Жоғарғы оқу, Қазақстанның жоғарғы оқу орындарына ұбытының нәтижесімен ғана қабылданады. Егер мысалы биыл порог дейміз, соны алмаған бала келесі жылы қайтадан комплексный тестирование деген бар, кешенді тестіге қатысуға мүмкіндігі бар. Ал биылғы жылы мысалы тестіге барғанда ол міндетті түрде биыл жоғарғы оқу орнына барамын деген бала тапсырады. Ал негізі балалардың бәріне ОБТ тапсыруы міндет емес. А жаңағы таңдау баланың құқында ғой. Таңдау баланың құқында. Мұғалім, жаңа мектеп директоры, мұғалім мектепті ол сондықтан баладан арыз алынады. Ол арыз алмау директордың мысалы несінде емес, құзырында емес. Бала егер тапсырам десе ОБТ-ны, ол арызын жазып базаға кіріп тапсыруға құқылы. Құқылы. Жақсы. Ол бағаға қарамайды. Енді мына жаз маусымы басталды, балалардың жазғы демалысын ұйымдастыру бойынша қандай шаралар атқарылды? Қанша бала қамтылады? Жазғы демалыс деген екі бағытта жүреді, ол мына стационарлық лагерлер. Біздің бүгінгі күні біздің облысымызда 34 лагерь жұмысын осы неден бастайды, бірінен 10-нан бастайды. Қазір олардың бәріне дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Ол жерде кәдімгі олар ашуға рұқсат алады, сол рұқсат қағаздарын дайындап, базаларын дайындап, тамақтандыру орындарын дайындап, демалу орындарын, жату орындарын қазір дайындап жатыр. Осы 34 лагерде балалар, осы облыстың балалары демалады. Ләззат Тілеубайқызы, кешірім өтінемін, бізге хабарласқан ұялы телефоннан хабарласып тұрған көрерменіміз бар. Қайырлы кеш. Алло, саламатсыздар ма? Сұрағыңызды қоя беріңіз, кеш жарық. Бұл Панчев районында, Жаркент қаласынан Чоханов Алихан мектебінде 9-ші класс бітірген ұпсмой деп, 11-ші класс ұпсмой деп, 11-ші класстарға даладағы воротаны бар, үш жұрттан салып жатырмын, ақша жинап, 9-ші класс бітіргендерге
актовый залға сахнасын көрнектеу үшін олардың ақша жинады. Сол дұрыс па, дұрыс емес па? Бұл еді Шоқан Уәлиханов дедіңіз ба? Бұл әрине дұрыс емес. Бұған бұл туралы арнайы бұйрық шыққан, ешқандай ақша жиналмасын деген ол бұйрық біздің сайтта да тұр. Және мына Білім Шапағаты мұғалімдердің қазір көп оқитын газеті осы Білім Шапағаты. Сол неде газетте жарияланған. Ешқандай мектепке қазір бізге мектепте күрделі жөндеуге де жаңағы қоршауға да сахна жөндеуге де қазір жеткілікті ақша бөлініп жатыр. Сондықтан ақша жинауға ешкімнің ондай несі құқы жоқ. Ол біріншіден, егер Шоқан Уәлиханов мектебінде ертең енді атап отырсыз, ертең кісі жіберіп, біз тексеру жүргіземіз. Ондай жағдай болса, тиісті шара қолданамыз, мүмкіншілік болса, ата-аналардың ақшасын қайтартқызамыз. Егер дәлелденсе, сондай жұмыс жүріп жатса. А негізі, ешқандай ақша жинау деген мәселе жоқ. Жақсы. Біз алдыңғы сұрағымызды жалғастырсақ, жалпы жазғы демалысқа бару үшін балаларға жолдаманы қай жерден алады ата-аналар? Ата-аналар балаларға жолдаманы аудандық білім бөлімдерінен, қалалық білім бөлімдерінен алынады. Сол жерде лагерлердің қай маусым қай күннен бастап істейтін графигі және бағасы, путевкалардың бәрі бар, сол жерден жолдама алып баруға болады. Жақсы. Қазіргі кезде енді мұғалімдердің жағдайы туралы айтып өтетін болсақ, осы ғаламтор беттерін ақтарып қалсақ, ақпарат құралдарында мұғалімдердің жаңағы жалақының аздығы туралы айтып жатқан, жұмыстың көптігі, қағазбастылықтың әлде көптігі туралы айтып жатқан мұның аласын оқимыз. Біздегі жағдай қалай? Енді әрине қағаздың көптігі деген мәселе енді мен жоқ деп айта алмаймын, өйткені ол мұғалім болғаннан кейін жоспар жазады. Ол мұғалім болғаннан кейін жаңа ғалымдағы балаға білімді қалай беру керек екенін ол жоспарлау керек. Мен мысалы өзімде мұғалім болдым, ол міндетті түрде бұл журнал толтырады. Одан кейін жаңа мысалы баламен жұмыс жасайды, оны қағазға түсіреді. Ол енді міндетті нәрселер, соның кейін ата-ана жиналысын өткізеді, оның протоколын жазады. Енді ол міндетті нәрселер, оның бәрін... Мұғалімнің міндеті. Мұғалімнің міндеті, оның бәрін бір күнде біз алып тастап, мұғалім қағасы жұмыс жасайды деген деп, мен ондай... Жасай алмаймыз. Жасай алмаймыз оны. Ал енді мына мұғалімнің міндетіне кірмейтін қоғамдық жұмыстар. Енді мұғалімнің міндетіне кірмейтін қоғамдық, енді мұғалім қоғамда тұрғаннан кейін, енді басым қазір... қарап отырсыздар, қоғамның басымы мына білім саласының төңірегінде жүр. Ол сол жерде оқитын бала, ол сол жерде істейтін мұғалім. Сондықтан енді бір қоғамдық шараларға әрине біз жаңа мұғалім сабақ қана беру керек, баланың тәрбиесімен ғана айлануы керек дейміз. Енді қоғамда бір үлкен күрделі шаруалар болғанда әрине ол мұғалімнің қатысуынсыз өтпейді ғой. Өтпейді. Мысалы жаңағы выборный компания деп жатамыз, ол жаңағы избирательный участоктың бәрі ол мектепте көбінесе дені мектептерде. Дені мектепте 75-80% мектепте орналасқан. Ол жерде әрине енді мұғалімдер жұмыс жасады, онда сондай бір үлкен саяси науқанда енді біз қоғамда болғаннан кейін оның бәріне қатыспаймыз деп айту тағы қиын. Мұғалімдердің алып жүрген жалақысы төгіп жүрген маңдай терін ақтай ма? Енді бүгінгі күні мысалы біз айтып үйреніп қалғанбыз, ой мұғалімнің жалақысы төмен, мұғалім сондай жағдайда мұғалім. Бүгінгі күні жақсы жұмыс жасайтын мұғалім маңдай терінің несі ақталады деп ойлаймын. Өйткені мына деңгейлік курсқа бірінші деңгейде қатысқан мұғалімдер, бірінші деңгейден өткен мұғалімдер, ол ең жақсы мұғалімдер деп ойлаймын. Олардың жалақысы қазір 100%-ға өсті. Ол мысалы 120-140 мыңның төңірегінде жақсы мұғалімдер қазір жалақы алады. Енді бір айта кететін жағдай, мына төмен алатын жаңадан мына институтты бітіріп, жаңадан ұстаздыққа келген әлде тәжірибесі жоқ, енді бастап жатқан жас мамандар әрине аздау. Жақсы. Көрерменге кезек береміз, қайырлы кеш. Сіз тікелей эфирдесіз, кеш жарық. Құрметті Ләззат Тілеубайқызы, бүгінгі облыс бойынша мектепті бітіріп жатқан соңғы оқу жылының аяқталуы менен мына мектептің соңғы қоңырауының
салтанатты болып бітіріп түлектеріміздің барлығына мұғалімдерімізге де бәріне де ақ жол тілейміз. Табыстан табысқа жете беріңіздер. Мен Сарыөзектен Сәку Қамзақызымын. Менің сұрағым мына 10 жылдық білім, 11 жылдық білім менен 12 жылдық білімнің арасында қаншалықты айырмашылық бар, соны білгім келеді. Және 11 жылдықта жағы ешқандай мамандық алмай ақ бұрынғы кезімізде бір техниканың тілін білетіндей бір мамандық беруші еді бұрынғы уақытта. Немесе асхананың несін, немесе тағы да басқа жұмыстармен шұғылданатындай оқушыларға еңбекке тәрбиелеу бір техниканың тілін білу деген сияқты бір нелер болушы еді. Ал енді 12 жылдықта осындай нәрсе бар ма? Жоқ, тек қана ағылшын тілімен үш тілділікке байланысты 12 жылдық ашып отырмыз ба? Соның бүгін айтып 47 бала бітіреді 12 жылдықтың программасы менен деп. Рахмет. Рахмет, Сәку Қамзаевна, енді сіздің үлкен көп осы жыл білім саласында еңбек еткеніңізді білеміз. Сізді бүгінгі мерекемен құттықтаймыз. Құттықтауыңызға рахмет. Ал жаңағы сұрағыңызға келсек, енді 12 жыл мен 11 жылдың айырмашылығы әрине көп. Ол жаңағы бұрынғыдай 11 жыл оқып әлгі сол тілмен ғана, тілге ғана емес, бұл міндетті түрде жаңағы бір бағытта не алып шығады. Ол 12 жылдыққа көшкен кезде 11-12 жылы оқу жылында бұл міндетті түрде жаңа бір мамандыққа бағыт алып шығады. Егер кәсібін әлден бағдарлап шығады. Иә, бағдарлап бір бағыт алып, соның жағы бастапқы несін алып шығады. Ол тіл ғана емес, ол жерде тілді қазір біз 11 жыл оқытып жатқанның өзінде 12 жылдыққа көшпей жатқанда да үш тілге көшіп отырмыз. Мысалы, міндетті түрде қазір ағылшынды бірінші сыныптан оқытып жатырмыз және басқа нелерді. Енді бүгінгі күннің бұрынғы заманмен нетіп тұрған жоқ, уақыт орнында тұрған жоқ. Бүгінгі күннің талабы басқа, мына білімге деген, мамандыққа деген де талап басқа, сондықтан ол міндетті түрде болашақ мамандығына бағыт алып шығады. Жақсы. Мысалы, бұрынғы біздің енді бағыттап шыққан жаңағы айтып отырсыз ғой мамандықтар, аспазшы мамандығын жаңағы, мысалы, біз баяғыда трактор оқығанбыз ауылды жерде, кәсіптік білім алып шығатынбыз, бірақ ол кәсіптік білімнің де бүгінгі күні, енді ол күнмен бүгінгі күннің айырмашылығы жер мен көктей. Мысалы, жаңа аспазшының өзі қазір қолданып жүрген мысалы техникалық құралдары ол кезде біздің түсімізге де кірмейтін. Сондықтан бұл енді мүлде басқа нәрсе. Жақсы. Сізден енді ұстаз ретінде, педагог маман ретінде, мен ата-ана ретінде қоятын бір сауалым бар. Жалпы қазіргі кезде мына дарынды балаларды таңғы сағат 8-ден кешкі сағат 4-5-ке дейін мектепте ұстайды, оқытады. Баланың бір уақыт ойнауға да уақыты болу керек емес пе? Енді әрине бала болғаннан кейін ойнау керек, бала болғаннан кейін жүгіру керек, далада бала болғаннан кейін енді ол обязательно бір жағы нелермен шұғылдану керек, спортпен шұғылдану керек, немесе музыкамен неге. Ал мына дарынды балаларға арналғанда енді оның біріншіден бағытының өзі сол ғой. Ол дарынды бала болғаннан кейін ертеңгі күнге сол алған бағытымен өмірге дайын шығу керек. Ол дарынды бала болғаннан кейін оның бір ерекшелігі бар. Ол мысалы көшеде жүгіріп ойнайтын бала емес ол. Ол егер дарынды мектепке бармалса да дарынды балалар, ол өтіп оның өзінің бағыты бар, жаңағы өзіне талап сондай берілгеннен кейін оған кішкене үлкенірек талап. Дарынды балалар ойнамау керек дейсіз ғой? Жоқ, ойнау керек. Ойнау керек. Ол баланың физиологиясы бәрінде бірдей. Сондықтан міндетті түрде ол бала ойнау керек. Мен айтайын дегенім, жаңа мектепте ол ертеден кешке дейін 8-де барып, сабақта отырып, кешке дейін сабақпен айналыспайды. Оның арасында жаңағы бағдарламаның ішінде мысалы, мына біздің зияткерлік мектепте енді мысал ретінде айтайын, ол жерде кәдімгі бассейн бар. Бала міндетті түрде жетісіне 2 рет 1 сағат сол бассейнге барады. Барам деген бала. Мысалы, ол да жаңа баланың жаңа несіне, дамуына
сондай ықпалын тигізеді. Сондықтан жаңа ол жерде би мысалы жаңа нелер бар, үйірмелері бар, ән үйірмелері бар. Сол сияқты ол баланы дарында жаңа бір не дегені тәрбиелемей, жалпы жан-жақты тәрбиелеуге ол жерде мүмкіншілік бар. Бүгінгі күні мына ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылған түлектердің тізімі шықты. Солай ма? Алматы облысынан босатылған түлектердің саны көп пе? 258. 258. 258 баланың бүгін министрдің бұйрығын алдық. Біздің енді үлкен қуанышымыз, бұл үлкен мысалы жетістігіміз деп ойлаймын. 258 бала неге қатысқан, осы түрлі олимпиадаларға қатысқан. Енді ол мына ұстаздардың үлкен еңбегі, бәрі бүгінгі күнге мына ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылды және де оларға тиісті өздерінің шкала бойынша тиісті балдар беріледі. Бұл балалардың балдары әрине жоғары болады. Жақсы. Осы жуырда ғана мына Мұхтар Арын атындағы нөмір 24-ші мектеп лицейде болғанбыз. Сонда осы ұлттық бірыңғай тестілеуден босатылса да соған қатысам деп өтініш білдіріп жатқан балалар бар екен. Жалпы осындай дарынды балаларымыз, алғыр озат оқушыларымыз көп пе бізде? Көп. Ол қатысамыз деп жатқан алтын белгі иегерлер, үміткерлер, алтын белгіге. Яғни алтын белгіні алтын белгіге үміткер, ол егер ұбт-ға қатыспаса, алтын белгі берілмейді. Ол бірінші сыныптан жақсы оқып келе жатқан балалар, сондықтан алтын белгіге үміткер, ол алтын белгіні дәлелдеп алу үшін ол міндетті түрде ұбт-ға қатысу керек. Сондықтан олар жағы өздерінің сол 11 жылғы еңбегін дәлелдеу үшін міндетті түрде ұлттық бірыңғай тестіге қатысамыз, жаңа алтын белгіні дәлелдейміз деген балалар. Ондай балалар бар. Жақсы. Қазіргі кезде енді кадр тапшылығы мәселесі бар ма біздің облыста педагогтар тұрғысынан алғанда? Кадр тапшылық мәселесі бүгінгі күнде бар. Бұл әсіресе мына математика пәні, химия, биология, физика пәндерінен тапшылық бар. Мына ауылды жерлерде бар. Одан кейін бізде мына шағын мектептер бар. МКШ дейміз, сол шағын мектептерде мына көбінесе кейбір пәндерден, көп пәндерден, жаңа айтылып кеткен пәндерден жетпей жатыр. Және бізде қазір тапшылық беріп отырған, мына көбейіп отырған орыс сыныптарына мұғалімдер жетіспей жатыр. Көбінесе мына қазіргі түсіп жатқан жоғарғы оқу орнына түсіп жатқан қазақ сыныптарына арналған ұстаздар дайындалып жатқан. Енді бүгінгі күні бізде енді орыс сыныптарына беретін мұғалімдер тапшылық, көп тапшылық болып отыр. Біздің ағаларымыз, аналарымыз, әкелеріміз оқыған кезде кім боласың десе, ертеңінде мұғалім боламын, сол үшін оқып жатырмын дейтін еді. Қазіргі кезде заңгер болғысы келеді, қаржыгер болғысы келеді, экономист болғысы келеді. Жалпы мұғалімдікті насихаттау, мына мектеп оқушыларының арасында болашақ педагогтарды дайындау бағытында қандай шаралар бар? Неге мұғалім боламын деушілер аз? Жоқ әлде аз емес пе? Енді өкінішке орай аздау, оның үстіне мына өте жақсы оқыған балалардың ішінде осы ұстаздық мамандыққа барған бірен-саран. Енді қазір мына педагогикалық мамандықтарға грант көп бөлінеді. Педагогикалық, медициналық мамандықтарға, бүгінгі күні техникалық мамандықтарға енді осы үш бағытта қазір грант, мемлекеттік грант көбірек бөлініп отыр. Сондықтан балалар енді үш жаңа мамандық көрсетеді арызға жоғарғы оқу орнына тапсырғанда, сонда міндетті түрде үшінші ғана тұрады педагогикалық мамандықтар. Егер ана мамандыққа не десе, мысалы математиканы таңдаса, техникалық мамандыққа физиканы таңдаса, техникалық мамандықтарға жаңа басқа бір бірінші екіншілер сол техникалық мамандықтар мамандықтарға нетемай қалса, сонда барып, өйткені педагогикалық мамандықтарға біріншіден грант көп болғаннан кейін, екіншіден мына баратын баланың кішкене саны аздау болғаннан кейін оның несі кішкене төмендеу болады түсетін бал. Сондықтан енді өкінішке орай бұндай мәселе бар, бірақ енді бара келе түзелуіміз деген ойдамыз, өйткені қазір мұғалімдерге енді қоғамда көзқарас өзгеріп жатыр. Ләззат Тілеубайқызы, өкінішке орай эфирімізге берілген уақытта мәресіне жетіп қалды. Бүгін өзіңіз болған мектепте түлектерді, ата-аналарды құттықтаған шығарсыз. Жетісу арнасының эфирін қолда пайдалана отырып тағы да құттықтау арнасаңыз болады. Сонымен эфирімізді аяқтайық. Енді осы барлық, біріншіден барлық білім саласында жүрген
осы өзімнің әріптестерімді бүгінгі оқу жылының аяқталуымен құттықтаймын. Алдағы мына класстан класқа, сыныптан сыныпқа өтетін сынақтар бар. Үлкен сынақ тұр ұлттық бірыңғай тест. Содан жақсы сүрінбей ойдағыдай өтулеріне тілектеспіз. Жаздағы демалыстарын ойдағыдай өткізіп, 1-ші қыркүйекке жаңа күшпен келіп, балаларымызды оқытуға тілектеспін. Алла нәсіп етсін. Иә. Уақытыңызды бөліп эфирімізге келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Тағы да мерекеңізбен тек қана жақсы күндерді жолықтырайық. Қымбатты көрермендер, эфирде есендікпен жолыққанша.